Алтыншы сыныпты бітірген жылы біздің ауылға бір ерекше бала келді. Аты Ербол, әкесінің бауыры Нарынқолда тұрады екен. Ерекшелігі сол, орысша таза сөйлейді, гитараның құлағында ойнайды. Даусы да жәптәуір, кейде біз естімеген ақындардың өлеңдерін оқитын. Өзі біздің әулетке құда бала болып келеді екен. Сондықтан алғашқы танысқаны да, кейін жақын досы да мен болып кеттім. Соншама өнерлі ақылды болғанымен, үнемі көздеріне мұң толып, көңілсіз жүретін. Өмірдің өзі ерте есейткені көп әрекетінен байқалып тұратын. Сол бала ауылда бір айдай аунап-қунап болған соң, үйіне қайтуға жиналды. Кетерінде маған қолқа салмасы бар ма? Біздің ауылға жүр дейді. Оншақты күн демалып қайтасың. Қапшағайдың суы іргеде тулап жатыр. Суға түсеміз, балық ұстаймыз. Ойланып қалдым. Барғымақ келіп тұр. Каникул біткенше әлі 2 ай бар. Ерболға да үйреніп қалғандаймын. Үйдегілер алғашында қарсы болғанымен ойланып, әкем келісім берді. Барсын деді, екі қолын қалтаға салып сенделіп жүргенше демалып қайтсын. Оның үстіне бөтен емес, құдалар ғой, балаға дұрыстап қарайтын шығар. Сөйтіп Ерболдың ауылынан бірақ шықтым. Керемет, үйдің іргесінде теңіз, алыстан кішігірім кемелер көрінеді. Ерболдың әкесі біз тұрғанда жұмысқа кетіп, үйде анасы ғана қалатын. Досым тұра салып терезенің алдында тұрған гүлдерге су құяды. Асықпай баптап суарады. Кейде күбірлеп гүлдермен сөйлесіп жүргенін байқаймын. Ал анасымен бір рет тілдескенін көрген емеспін. Міне гүлдерін суға қандырып, сырын ақтарып болып, маған ымдап жатыр. Көлге кеттік дегені, рахаттана суға түсіп, әбден шаршағанда ғана жағалауға шығып, ыстық құмға аунап жатырмыз. Ербол деймін, сен анаңмен неге сөйлеспейсің? Ол кісі де үндемейді ғой. Ол менің анам емес дейді, досым арқасын күнге беріп жатып. Анам 2 жыл бұрын қайтыс болған. Әкем маған қарайды деп мына кісіні үйге кіргізген. Өгей шеше болды ғой дедім мен. Кейде ол да туған анаңдай болып кетеді деуші еді. Жақсы болса жағаласып нем бар деді, Ербол жұлып алғандай. Үйге енгеннен анамның қалған дүниелерді жоюдан бастады. Байқасаң үйде анамның бір суреті көрінбейді. Бәрін тығып тастады. Қалғаны анау гүлдері ғана. Анам гүлдерді өте жақсы көретін. Уақытының көбі соларды баптаумен өтетін. Үй гүлдерінің өз ерекшеліктері болатынын алғаш рет анамнан естіп едім. Раушан гүлдері үйдің ауасын тазалайды. Ана бір гүлдер үйге енген ниеті жаман жандардың жағымсыз энергиясын өзіне тартып алады. Анам өмірден өтерінен 2 күн бұрын мені шақырып алып, маңдайымнан сипап, кемсеңдеп жатып, балам, ақылды бол, гүлдерімді қарап қой дегенін ұмыта алмаймын. Үйдегі гүлдер анамнан қалған жалғыз естелік қой мен үшін. Ербол аунап түсіп, көгілдір аспанға қарап үнсіз жатты. Мен де мазаламадым. Күндер осылай өтіп жатты. Ерболдың гүлдеріне су құйып, көмірлеп әңгіме айтатынына да көз үйренді. Бір күні күн батқанша балық аулап кеш қайттық. Үйге кіре бере досым аңырап қоя берді. Гүлдер, гүлдерімді құртыпты ғой. Терезе жаққа қарасам, обалай, таңертең жайнап тұрған гүлдер бүрісіп-бүрісіп құлап жатыр. Айқай дестіп, түпкі бөлмеден өгей ана шықты. Біреу өлгендей неге бақырасың деді сұрланып. Гүлдеріңе тыңайтқыш сатып әкеліп сала қойып едім. Қайдан білейін, солды да қалды ғой. Ербол ештеңе демеді. Жылаған күйі далаға атып шықты. Артынан еріп келемін. Әдей істеді. Анашымай, гүлдеріңе қарай алмадым. Сені сағынғанда гүлдеріңді иіскеп мауқымды басушы едім. Енді маған бұл үйде ештеңе қалған жоқ. Кетемін. Жылап барады, сөйлеп барады. Менің де көзімнен жас парлап қоя берді. Ертесіне Ербол менімен бірге біздің ауылға қайтты. Үйіне қайтып оралған жоқ. Мектепті Нарынқолда бітірді. Сол досым кейін медициналық институтты бітіріп, елдегі ең білікті дәрігерлердің бірін айналды. Осы әңгімені жазып отырған пақырды да ажалдан арашалап қалғаны бар. Жуырда үйіне шақырды. Хан сарайдай кең бөлмелерін аралап жүргенмін. Көзім терезенің жақтауында тізіліп тұрған үй гүлдеріне түскені. Үлбіреген кіл әдемі гүлдер. Анамның аманаты ғой дейді досым. Күнде таңертең өзім су құямын. Кейде сырласып қоятыным бар. Кешірші деймін баяғы оқиға есіме түсіп. Өгей анаң қазір бар ма? Ол кісі әкем өмірден өткен соң, 3 күннен соң ақ үйдегі бар жиған тергенді жинап алып,
Bir günde tayıp durgan. Anamdan kalgan ısak tüyükke deyin ile getti. Keyin mınau kalalık avruhanada bas dergeri bolup durganımda şuğul operasyon jasau gerek bolup jetip barsam, ölüm men ömirdin arasında arpa alısıp, uge anam jatır. Sosun deymin, sosun ne boldı? Meni birden tanıp jılap koya berdi. Ömürime kasiret silagan, anamnın arvağımen alısıp, güldörüne usevi öltürgen, onu men qosa, menin de balalık şağımdı öltürgen adamnın ömürü menin kolumda turdu. Senesin be, men osu sätti kanşama jıl küttüm. Talay tün, uge ananın kıyanatın oylap kıynalıp şıktım. Bırak, 4 saat boyu operasyonu özüm jasap, onu ölümden alıp kaldım. Bas tartuğa da bolar edi. Dertim şıdamadı. Keyin kıyınşılıkta kaytıs boldı deb estidim. Jalğız kalgan eken, jaza şığar. Osın aytıp dosum güldörün sıypap aylay bastadı. Kibirine kübürlep söylep koyat. Anası esine tüskün şığar. Amanat oy. Arman Skabloğlu. Oğuğan Sungat Aziz.